Елімізде жыл сайын маусым айының үшінші жексенбісінде медицина қызметкерлері кәсіби мерекелерін атап өтеді. Биыл атаулы күн маусымның 18-ші жұлдызына түсіп тұр. Әдеттегідей, аймағымыздың денсаулық сақтау саласының ең үздік қызметкерлеріне облыс әкімінің арнайы сыйақысы беріледі. Үміткерлердің қатарында бірінші санаттағы травматолог ортопед дәрігер Берік Төлеубаев та бар. Дәрігердің медицина саласында еңбек етіп жүргеніне 20 жылға жуықтаған. Помощь была это дело. Ну, тут меня ставят на ноге. Молодцы, ну, честно, клянусь, они... Валерий Васильевич зейнеткер, осы күнге дейін дәрігерлердің көмегіне жүгінбеген екен. Алайда жол бойында абайсызда құлап, аяғынан жарақат алған. Аз уақытта денсаулығы жақсарған қала тұрғыны травматолог Берік Төлеубаевқа ризалығын білдіруде. Сәтті отаның арқасында науқастың жағдайы жақсы дейді дәрігер. Берік Еркебұланұлы бірінші санаттағы травматолог ортопед дәрігер. Аталмыш қызметте 20 жылға жуық еңбек етіп келеді. Әкесінің қалауы бойынша медицина мамандығына түседі. Жоғарғы оқу орнын хирург мамандығы бойынша тәмамдаса да, өзі тек травматология бөлімін таңдаған. Көбінесе науқастарды аяққа тұрғызып, мысалы жас адамдар болса, олар еңбекке шығады сосын. Көп, енді жақсы операция сәтті бәрі өтсе, дұрыс бәрі технологияны қолдансақ, олар тез жұмысқа шығып, әрине отанымызға еңбек етеді. Студент кезінен бастап лаборант болып жұмыс істеп келе жатқан Берік Еркебұланұлы дәл қазір Қарағанды мемлекеттік медицина академиясының жалпы хирургия және травма хирургия кафедрасында дәріс оқиды. Аталмыш кафедрада 17 жылға жуық жұмыс істейді. Сонымен қатар таңертеңгілік науқастарды қарауға да басшылық етеді. Жаңабек Наров, Дина Әбдіғалиева, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.